Бір жарым жыл бұрынғы жарылыста кәсібі күлге айналған арыстық кәсіпкерлер әкімдікке тағы келді. Снарядтан бірінің дүкені, енді бірінің мейрамханасы мен цехының ойраны шыққан олар осыған дейін премьер-министрдің кеңсесіне дейін барыпты. Бірақ жарылыстан зардап шеккендерге көмектесеміз деген басшылар арыстың 48 кәсіпкерін мүлде ұмытқан сыңайлы. Бұл дефектінің актын компания не үшін шығарып берді? Дефектінің актын осыған осындай расход кетті. Девальвация отыр, ақшаның құрып отыр. Бұл қалай сөзде бұл? Не деген сұмдық бұл? Кім біз, кімге керек біз? Мынаның бәрі жатқан жетім жесірден жаман болды қазір. Жетім жесір көше аралап кеттік. Президент келе жатыр, ойбай шықпаңдар, төлеп береміз, орнына келтіріп береміз. Бесінші ашуға булыққан кәсіпкерлердің сөзінше, былық осы арыс басшыларының өзінен басталып отыр. Яғни бүлінген ғимараттардың тізімін жасаған комиссия жергілікті бақуаттылар мен шенеуніктерден құралған. Олар өздеріне тиесілі нысандарға ақшаны молынан аудартып алған дейді. Тіпті жоқ мекен жайға құжат жасап, өтемақы алып деп отыр. Мұсабек Абылайжан, 9 комиссияның мүшесі. Міне олар бірінші халықтық өзінің кәсіпкерлерін қамтамасыз етудің орнына бірінші бәрі өздерінің істеп тұрмаған объектілерін алып алған. Төлеби 25А деген объекті бар, соған үш рет ақша шығарған. Оның егесі біреуін алдым деп отыр, өзім официант егесі бар, ал қалған екеуін мен білмеймін дейді. Ақша алды деген кей кәсіпкерге аударылған қаржының жартысын ғана берген көрінеді. Ал жарылыстан соң шенеуніктердің сөзіне сеніп енді тақырға отырдық дегендер жетерлік. Жарылысқа дейін мұнда азық түлік дүкені болған екен. Снаряд тура төбесінен түсіп ғимарат қираған кезде жергілікті билік ғимаратты сүріп таста, ақшаны кейін аударамыз деп уәде берген. Сол сөзге сенген кәсіпкер нысанды сүріп тастап құрылысты бастайды. Бірақ содан бері уәде етілген не ақша, не дүкен жоқ. Және мұндай бітпей қалған ғимараттар Арыс қаласында өте көп. Ал жергілікті шенеуніктер болса, кәсіпкерлердің айыптауын жоққа шығарады. Комиссия мүшелерінің айтуынша, ақшаға ешқандай қатысы жоқ. Керісінше, кәсіпкерлерді уайымдап, ақшасын қайтсек бергіземіз деумен шапқылап жүр екен. Жөкеевке жазамыз, премьер-министрге жазамыз, атамекеннің төрағасына жазамыз. Осыңға дейін жазған жоқсыздар ма? Осыңға жазылған ғой. Сіздер тараптарыңыздан жазылған? Жазылған, әкім тарапынан жазылған, менің тарапымнан бірнеше рет жазылған. Әр апта сайын жазып отырамын. Ал енді қазір осылай не болып, мына халық шылдырта бересің ба деген мағынада үлкенімді кеше әкіммен ақылдасқанбыз, осылай хат жазамыз. Үлкен әкім 10-13 депутат бәрі қол қояды. Айта кетейік, жойқын жарылыс кезінде бұзылып қираған 416 нысан иесіне 3 миллиард 900 миллион теңге берілген. Бұл мол қаржы Қазақстанның алпауыт компанияларының есебінен бөлінгенді. Тағы 48 нысанның өтемі 387 миллионды құрайды. Бірақ арыстық кәсіпкерлер бұл қаражатты алудан енді үміт үзгендей.